Сәлем достар, дефектолог логопедтер каналына қош келдіңіздер. Мектеп дефектологында қандай документтер, қандай журналдар болу қажет, сол бойынша бөлісетін боламын. Ең бірінші менің каналыма подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер. Қараңыздар, ең бірінші мектеп дефектологында осындай 4 журнал болуы тиіс. Бірінші, мұғалімдерге кеңес беруді тіркеу журналы. Екінші, ата-аналарға кеңес беруді тіркеу журналы. Үшінші, ерекше білім беру қажеттілігі бар оқушыларды есепке алу журналы. Төртінші, осы балалардың сабаққа қатысуын тіркеу журналы. Бірінші, мұғалімдерге кеңес беруді тіркеу журналында не жазылу керек? Жалпы ең бірінші жұмысқа циклограмма жасағанда, апталық циклограмма, күніне аптасына 2 немесе 1 күнді мұғалімдерге кеңес беруді тіркеу деп аласыздар. Және де сол күн бойынша ерекше білімді қажет ететін оқушылары бар сынып жетекшілері немесе пән мұғалімдері сізге келіп баланың жағдайын, баланың деңгейін біліп тұру керек. Міне соны сіздер былай осылай жазып отырасыздар. Екінші, ата-аналарға кеңес беруді тіркеу журналы. Бұл жерге біз не жазамыз? Ең бірінші, баламен танысамыз. Сол баламен танысқан кезде ата-анасы келеді, міндетті түрде ата-анасына рұқсат аласыздар. Бірінші формалар толтырып, 6-шы форманы толтырып, сол уақытта сіз осы журналға ата-анадан келісім алдым деп тіркейсіз. Одан кейін әр 90 сайын немесе әр 15 күн сайын немесе әр 1 ай сайын ата-аналарды шақырып өзіңізге баланың жеткен жетістіктері немесе жасалып жатқан жұмыстармен бөлісіп отырғаныңызды осыған тіркеп отырасыздар. Бұл өте маңызды құжат. Үшінші, бізде болатын бұл ерекше білім беру қажеттілігі бар оқушыларды есепке алу журналы. Яғни сізде қанша бала бар, сол баланың бәрін есепке алып осында жазып отырасыз. Біздегі 4-ші журнал балалардың сабаққа қатысуын тіркеу журналы. Мұнда сізде қанша оқушы бар, барлығын сабаққа қатысты, сіздің сабағыңызға келді, келмеді деп белгілеп отырасыз. Міне күнделіктісін күнде жасап отыру керек белгілеп. Және де осы 4 журналдың соңында міндетті түрде номер қойылып, және де шнурланып, печать басылу қажет. Печать басылу қажет. Міне 4 журналда да сондай менде печать басылған, номерленген. Міне қараңыздар, барлығы номерленген. Бұл бізде нақты документ болып саналады. Және де сіздерге тағы қандай документтер керек, мектеп дефектологтарында қандай документтер болу керек, сол туралы тағы видео түсіретін боламын. Ол үшін лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіп кетіңіздер.